Назарларыңызда әлеует бағдарламасы армысыздар студиядан азымда өтәліғызы. Елордалық кәсіпкерлерге 120 миллион тенге көлемінде женгілдетілген несиелер берілді. Өткен жылдың қорытынсы бойынша 1750 шағын және орта бизнес субъектісіне қызмет көрсетіліп, 2000-нан астам қызмет ұсынылды. Ең көп қолданылатын қызмет түрі салық және статистикалық есеп тапсыру. Ол жалпы қызметтерін 20%-ын құрады. Сонымен қатар құқықтық мәселелер бойынша кеңестер де жиі берілді. Олардың үлесі 10%. Бұдан басқа бағдарлама аясында 100-ден астам бизнес жоспар жазылды. Астана қаласы кәсіпкерлер палатасының директоры салық және статистикалық есептерді тапсырудың ерекшеліктерін, менеджмент жүйесін енгізуді, кедендік рәсімдеуді және мемлекеттік сатып алуларға қатысуды әрбір кәсіпкер біле бермейтінін айтады. Сонымен қатар оларда білікті заңгерлерді, маркетологтар мен ақпарат технологиялары саласындағы мамандарды штатқа алу мүмкіндік жоқ. Сервистік қолдау осы қиындықтарды шешуге бағытталған. Енді әрбір кәсіпкерге жоғарыда аталған бағыттар бойынша тегін кеңес немесе қызмет ұсынылады. Кәсіпкерлерге қолдау көрсету қоса 100-ден астам сайт пен веб-парақша ашылды. Сондай-ақ сервистік қолдау аясында әртүрлі 57 шеберлік сабақ өткізіліп, 650 адам оқытылды. Маңғыстау облысында үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығында жалпы сомасы 1,8 триллион тенген құрайтын 77 инвестициялық жобаны жүзеге асыру көзделуде. Бұл туралы өңірге инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешевтің жасаған жұмыс сапары барысында мәлім болды. Болжам бойынша 16 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Мемлекеттің индустрияландыру картасына енгізу үшін жалпы сомасы 1 триллион тенге болатын 58 инвестициялық жоба қарастырылуда. Қалған 19 жоба зерттелуде. 2015-2019 жылдары республикалық индустрияландыру картасына енгізу үшін 2015-2022 жылдары жүзеге асыру мерзімімен 23 жоба ұсынылды. Инвестицияның жалпы көлемі 916 миллиард 865 миллион теңге. Нысандардың құрылысы кезінде 3634 жұмыс орнын ашу көзделген. Одан әрі қарай 8308 адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Қазақстанда 43,6 миллиард теңгеге 7802 нысан заңдастырылды. Мүлікті жария ету бойынша жергілікті атқарушы органдар жанындағы комиссияға жалпы сомасы 124 миллиард 9 миллион теңгеге 16046 өтініш келіп түсті. Бұл туралы Қаржы министрлігінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Келіп түскен өтініштердің саны жалпы сомасы 91,8 миллиард теңгеге 12797 тұрғын үй нысаны, 31,7 миллиард теңгеге 7406 тұрғын үй емес нысандар. Оның ішінде 18,4 миллиард теңгеге 1516 коммерциялық нысандар, сомасы 13 заңды тұлғаларға қатысу үлесі, сондай-ақ 800 миллион теңгенің бағалы қағаздары және сомасы 43,6 миллиард теңгеге шыққан 7802 нысан жария етілді. Елімізден тыс жерлерде мүлікті заңдастыру бойынша сомасы 421 мың теңгеге тұрғын үй нысаны бойынша бір өтініш келіп түсті. Шара кезінде Алматы облысы мен Алматы қаласының тұрғындары ерекше белсенділік танытты. Мұнда мүлікті жария ету комиссиясына 5665 және тиісінше 3359 өтініш келіп түсті. Ұлттық банктің мәліметі бойынша екінші деңгейлі банктерде жалпы сомасы 9,6 миллиард теңгені заңдастыруға 51 жинақ есепшот ашылған. Олардан бюджетке ақша заңдастырған үшін 338 миллион теңге алым төленіп, 3,1 миллиард теңге алынған. Ел экономикасына 2,9 миллиард теңге инвестицияланды. Енді Forex Club сарапшыларының мәліметіне назар аударсақ, еуро мен доллар құлдырап, 9 жылдық минимумына дейін түскен есептесек, енді қос валюта қайта еңсе көтеріп, 1900 деңгейіне жетуі мүмкін. Алайда ол қарқынды түрде өседі деп айту ерте, себебі еуро аймақта саяси әрі экономикалық жағдай тұрақсыз. Алтын өсуі ықтимал, себебі геосаяси қысымнан нарықтың қауіпсіз активтерге қызығушылығы көп. Оның үстіне еуро аймақ тұтастығын сақтай ала ма, жоқ па түсініксіз. Германия қазір Грекияның бірлестіктен шығуына қарсы емес. Брент маркалы мұнай ең төмен деңгейге жетіп, енді қайта 51 доллар 95 цент деңгейіне өсу мүмкін. Оған себеп те жоқ емес. Тақтатас мұнай өндіретін америкалық компаниялардың бірі өзін банкрот жариялады. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды 24 кезе сайтынан да көре аласыздар, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.